Еркін форматтағы тегін жоба Шымкентте кез келген тұрғынға табиғат аясында, яғни саябақта отырып, бірден бірнеше тілді меңгеруге мүмкіндік беретін тілдер саябағы әлеуметтік жобасы басталды. 11-ші сынып оқушысы Төрежан әкім 2 жылдан бері оқытушы болып жұмыс істеп келеді. Ол қала тұрғындарына 3 тілде сабақ береді. Әр жазғы демалысын пайдалы өткізуге тырысатын жас ерікті білгенімен өзгелермен бөліскенді ұнатамын дейді. Сөзінше полиглот болу адамға көптеген мүмкіндік сыйлайды. Оқытушы болған бір жағынан айтсақ өте қиын болады, өткені біз әр оқушыға өзімізге алып отқан ответственность деп айтсақ та болады. Яғни әрқашан біз оқушыға үйреткен сайын біз өзімізде білетін информациямызды нақты айта ала білу керекпіз. Және де бұған мен ойымша талант керек десек те айтуға болады. Алдыңғы жылы менде 5 топтан көп топтар болған, яғни оның ішінде тек қана ағылшын тілі ғана емес, қазақ тілін үйрету және де орыс тілін үйрету болған. Және де бұл топтың ішінде жасар аралығы маңызды емес. Яғни біз әрқашан әртүрлі адамдарға да үйрете береміз және де ол адамды ашуға тырысамыз. Тілдер саябағы жобасы биыл 2-ші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Мұндағы басты мақсат қазақ тілін насихаттай отырып, қала тұрғындарының тілдерді үйренуге деген қызығушылығын арттыру дейді ұйымдастырушылар. Жоба саябақта еркін форматта өтеді. Қатысушылар қазақ, орыс және ағылшын тілдерін үйрене алады. Кез келген шымкенттік тұрғын жазда осы орталық саябаққа келіп, көрпешенің үстінде, жаңа көк шөптің үстінде отырып, тегін қазақ, орыс, ағылшын тілдерді оқып меңгере алады. Жас шектеулігі жоқ негізі, 4-5 жастан бастап 60 жасқа дейінгі аралық қой негізі. Бұл барлығы тегін, үш ай бойы тегін тұрғындар қатыса алады. Біткеннен кейін қатысушы жаңағы біздің орталықтан сертификаттар алады. Бітірді деген, бітірді деген. Биыл тіл үйренуге 200-ден астам адам ниет білдіріпті. Қатысушыларды тіркеу әлі де жүріп жатыр. Олардың ең жасы 4-те болса, ең үлкені 49 жаста. Ал мектеп оқушылары өзге тілдерді меңгеруді бүгін бастап кетті. Мен бұл жобаны бірінші рет естіп тұрмын, қатысуға келдім. Ағылшын тілін үйреніп, өзімнің ағылшын тілімді одан әрі жетілдіргім келеді. Ағылшын тіліне курстарына қатысып, өзімнің тілімді одан әрі дамытқым келеді. Жазда бос жатпай, өзімнің кішкентай сіңілдерімді қосып алып келіп, ағылшын тілін үйренгім келеді. Оқушылардың үйренген мүлдем басқаша болады, себебі оқушылардың қасында мен өзімді еркін сезінетін боламын бір деңгейдегідей. Жобаға еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін кез келген жанның қатысуына мүмкіндігі бар. Ұйымдастырушылар биыл еріктілер түрік тілін үйретуге де ниет білдіріп отырғанын айтады. Гүлдана Сейдрасул, Ерлан Бексайдов, Мирас Ашаянов, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.